Игеленіше, Қытай дөләт рәйісі Ши Цзиньпин білен көрішкен Америка президенті Джо Байден, Шарқы Түркістанның Хонконғыча вә Бейджанның ұқсади әмәлетікче болған нұрғын темылада әнішісіні отырғы қойды. Ақсарайның язмы баянатыда Байден білен Ши Цзиньпиннің тұнчы қытым телефонды көрішкенлікке отырғы қойылды. Баянатқа қарғанда, Байден Ши Цзиньпинға Америка халқының бейхаттарлығы ва паравонлығыны қоғдаш ва Хинди Тинч океан районыда әркен ва очық халетті тұрышқы капалетлі қылыштығы қатей мейданыны білдірген. Баянаты мұндақ дейілді. Президент Байден Бейджанның бастырыш ва адалетсіз ұқтысади паалетлері, Хонконгдегі бастырыш, Шарқы Түркістанғы кішілік құқық тәпсендікчілігі ва Тайванны өз ішіге алған районда күнсірі күчейіватқан мәселелерге болған әндішісін тәкітілді. Байден хөкіметі Дональд Трамп хөкіметінің Қытай ұйғырлағы қаршы ұрқи қырғанчылық қылыватыды деген қарарыны толық қобыл қылыдығанлықын илан қылған еді. Австралияның пайтақты Виянада көпенсі ұйғырладын тәшкіл тапқан намайшчыла Қытайның Шарқы Түркістанғы бастырышы вә ұрқи қырғанчылықы қаршы намайш өткізді. Қытайның Виянадығы баш әлчіқансы алдыды өткізілген намайшта, Қытай ұйғырлағы қаршы дөлет террорыны тоқтат, Қытай ұрқи қырғанчылықыны тоқтат, ұйғырлағы әркенлік деген шуарыла езілген лозунгыла вә плакатланы көтірді. Намайшыны тәшкілеген Австрия ұйғыр бірләшмесінің рәйісі Мәулан Дилшат Анадолу агентлігінің мұхбырыға Шарқы Түркістанның мұстақылық үшін ақырғычы күреш қылатғанлықыны білдірді. Қытайны әңқарәдге баш әлчіқансы алдыда түні шекілді паалет еліп беруатқан ұйғырла тұруатқан мехманхана Түркия сақчылыр тәрбінің қамал қылынды вә ұланың паалет қылышыға ел қойылмеді. Шының білен бірге, Стамбул, Кайсария вә Кониядың паалетке қатнеші шүшчен келуатқан 24 нәпәр ұйғыр сақчыла тәрпідің кейнеге қайтырылды. Ұйғырла бір айдың көпірек вақыттың бұян, Қытайның Стамбулдегі консулханысы вә Әнқарадегі әлчіқансы алдыда Шарқы Түркістанда түрме вә лагерлағы қамалған, яке ғайып болған ұрық тұққанларынан ұшырларға еріш үшін паалет қылуатқан еді. Президент Джо Байден вәзіпеге ұлтырғанын кен тұнжы қытым дөләт мұдапия министерліқыны зиярат қылғанда, 5 бұржәклік бинаның Қытай стратегиясыны қайтыдың бағалайдығанлықыны вә бұл мәқсәтті министерлік ішіде қызмет көріпсе құрылғанлықыны илан қылды. Байден қайты ойланышқа тегешілік сәзгөр районларының ақпарат, техника вә Американың бұл райондегі әрби мәуджеттіғи болудығанлықыны көрсетті. Қытай стратегиясы 5 бұржәклік бинаның сабық президент Дональд Трамп дәвірдегі әң мұхим ішілерінің бірі болып, дөлет мұдапия министері Ллойд Остен бұ әхвалының давамышыдығанлықыдың сигнал бәрді. Байден Қытайға вә мұнасәтлік мәселеләні әлқылыш үшін өкімет тармақлары отырсетке әмкарлық, парламентның партиясыз қолдышы вә күшлік әмкарлық орынтыш керектілікін отырға қойды. Қызмет көріпісінің башлықыны муавин дөлет мұдапия министері Эйли Рантер деп илан қылынды. Қытай ташқышла министерліғі Қытай вирусының мәнбәсіні тәшүріш үшін Вуханды тәшүрішті болған Дүния Сәхия Тәшкілатының Америкадымы тәшүрішті болышы керекілікін етті. Қытай ершәрі телевизия торының қабар қылышча, ташқышла министерліғі баянатысы Ван Америка хөкіметінің сұхбаратымыз дәлелленмей тұрып, Дөлі Сәхия Тәшкілатының Вухандығы тәшүрішіні қобыл қылмаймыз деген сөзіге инкас қайтырған. Ван Дүния Сәхия Тәшкілатының Америкадымы тәшүріш еліп беріші керекілікін етқан. Ухан вирусы білен юқымланған түнжі беймар 2019-й елі 17-й ноябір Ухандегі деңіз мақсулатлары базарда байқалған.